Кыргызстан азаматтарын сайлауға қатысуға міндеттеу керек. Көрші елдің депутаты Тазабек Икрамов осындай ұсыныс жасады. Тіпті ол саяси науқанға қатыспаған адамға айыппұл салуға да қарсы емес. Оның айтуынша, көптеген елде сайлауға бармаған адамдарды жауапқа тарту тәжірибесі бар. Сондықтан қолданыстағы заң жобасына өзгерістер енгізу ұсынды. Алайда бұл бастаманы Икрамовтың әріптестері құптаған жоқ. Жоғарғы кенештің өзге депутаттары мұндай талап конституцияда бекітілген адам құқықтарына қарама-қайшы. Өйткені сайлауға бару бармау әр адамның өз еркі. Оған қоса болашақта сайлау қашықтан және электронды түрде өтуі мүмкін.